Тавла биддойтулактарбын нюрбаваттара музыкальный литературный түмсү биохынтылынан эрдалибин. Агуонус тоғуын сылларга бу нюрбаваттарын түмсүтә нуротар догордохуларын музей иһинен олақ күскөлеләбите тоғадетақа ол хағына ырдыка да суағата оннаттан биллен турар бар суақ киимит, культурный киимит музей бүтете. Бу манна ол кемнерге семен битүрөс хабарлыяп, Ксенофон Дмитриевич Уткин, Уйбан Рогунскай, Ахмед Дмитриев, он Клара Дмитриевна Васильева Курдулханнах биги кен туттар. Олар бу литература, поэзия хайдарыгар кылаттырын килер бичоннор, онно үлелән нюрба оттарыгар үлелән аспыттыра. Билден турар. Киннер соллара истере тақал батаға ол күрді құлыбыр бұл музейдер доғырдығыларын үләйттерінен бейге Арисовет Брестядера Николай Федорович Федоров сөбелігін берен үбілән. Онна самай мен білігін тоғылан етекпін бағырын үңіліқ төлөбірдәқ өңі культураға саңа кейді жеркемегер бұл тоқ бар улус культуратын кейінірі библиотека үләйттері бәлері төлөбірдәқ өңіні оңыронлар бұқлара Васильева Коғылянинен, Ксенофон Дмитриев Сидейтінен, бастықы поэтессы Варвара Потапова Детин ұлан музей жетерілбіті. Бұл білден тұрар биһи бары бир иллах керген көрдү лелебит боламыт бу манна ыраханы бил көрбөтөкпүт иннегинен бу экспозициятын бүтүнүтүн музей үлэхеттерин орбутра библиотека үлэхеттере исқохонугар үлелеспиттере оттон культура жээлере биллен турар элбак мероприятиялары таханра болар эте банды таханан жа бу музей же терилибитин кенттен агын тогусултан нюрба көмүс күһүнө диен улахан терехинер болбуттыргар маннеме улус бүтүнү кыттыта. Ол кыттаһанын мин этекпин багарабын кораколор бут, олаған олар бут Чулкар уонна Николай Чор боланнар, мантан поэтессалар буларны терге кепсеттәһеңген түрдән кыттыбыттара. Оттан терәһенен биллен турар. Нюрбел хәттербәләре Олесов Татьяна Прокопьевна, Степан Степанович Тимофеев, онна Нюрба оттара, Клара Васильева салаячылар ыпыттара. Бу манна этекпин багарабын бұл көміс, нюрба көміс көһіне бүгінгі дылтыыннақ сыджар. Онтон жа бұл нюрба уаттырыттан ол кемнерге сүддәғын әлбәқ қоған ұриятшылар итілден тақсыбыттырын әтеққынада ол көрді қолары білін Валерий Иннокентьев, художник дәті, поэт дәті, рығыт дәті, Семен Николаев, Әмионлық, Николай Сейлеп, жа итірдік аттаталы олар оқпын сөбеті, онна самай манна мен нюрба уаттырын культура, сырдатар үлетігер, бүтін нүтігер кендер инеке көңесі жалар еті. Ол көрді қолауырын қағыққа бәбіті рубрикалақ, бұтағынан қанық мероприятия болды да нүрба оттыра кәленнер, кыттаннар, тыл бұтығар, өс бүтігер, самодеятельный композитор Егор Поликарпов, Афанасий Маркусов күрдік жонлар кәленнер, ұры мелодиятығар, бартығар үлелі әлдер еті. Онна ол сағына күрдік білген ағастық әттәқтеріне, критикалән әттәқтеріне, олық бұры едері олар наға жойдық ұлыналар еті. Бұл нүрба оттыра бір көғіләхіннен болар бұл мелодистар, онна поэттар күрәқтірі. Түрді әлбақтығы тұлдар еті ол ең оскола сақатылын учуталлара. Ити малы кайга, первая школа Матрёна Лазаревна, оғылырын ақытын рылдар еті, оннан бұл оғылар қоғанлары қайыққа тақсар болара, нүрба оттыра, оғылары бәлері кәті, манан ижағыжар болалар еті. Оттан бұл бүлі өріс қарысқалығар экологическай концерттерге, күрәқтерге, ити о бүлі-бүліден Алексеев Александр ден ол барды. Ол түрден үшөйдік Хурьян, аны кем Семен Николаев ұдыларыңын. Четердік кәпселер оқа түхі барыр әлбәқ. Онан бұ нюрба ұлуға культурнай сырдатар үлеттігер нюрба оттара түмсі сүрдәқ ұлақан бәйтті соллақ, истәқ, онна қылаттақ. Билинге дылы отчатаға кемге бейіні кітір үлелеспіт. Римма Гапиева қайдақта құрдық білген
қағыттарынан, телевидениен, радионнан, бүтін үтгөр тоқ партирәхінерге кыттағыр. Ол кәбнәғып, олықтақ поэттар, мелодистар, кені күрдіктар әтәден әтеқін барым. Сайда үйіне тұр Нюрба оттыра түмсі. Үтіктабыллах Нюрбалықтақтыра. Бұл Нюрба оттыра түмсі бейхан юбилейдақ сылынан. Бейге бастың кыспыт Варвара Потапова 85 сахан толар юбилейдақ сылынан итеті кістіңні ағаддалербін көңілләң. Бұл Сергей Васильев Боргонскай тыынча 937 хыллаққа кені әдәрчеті түмен әме бұл литературный түмсін тәрейбіті. Ол кәнттен әлбақсылар, әлбақ жыллар аспыттырын кәнді тыынча 971 хыллаққа Семен Петрович қабырылайып, онна кені бір өйдақсан алақ жоннары Николай Чор, Киснофон Уткин, Степан Федотов күрдік хүдді ұлақан жоннар Нюрбауаттарын тәрейбіттірі. Бұл ол ұтым сетім салғанан білейін дағаны бұл сүрдәғі шүгейдік Нюрбауаттыра үлелейлер, аяллар тұталылар. Мен бағырым етекенлерге өссі дағаны айымнелақ үләне тоқ бары стихейіне Нюрбауаттыра өссі дағаны чечері сайда тұрарығар үлелән қамсаң, үтчі күтін етің өретің, онына тоқ бар кәлер кәскеленігер өссі күске дұрабайдық сілжан түмсіләқтік. Айын тұтың ден бағасан алақпын. Бүгін сайын ұғық күні. Бүгін күхін көміс күхін күні. Қанлық тағаны жыл кәме бол бұтын иін бұйыл. Бұ 2-тігінші хүрбе бір сылға Нюрба оттара литературнай түмсі бүйін сылын белетер күнігер. Әхеге бұ кенегені тұтаңғыт аға оларағыд. Күнді Нюрба оттара түмсі кыттылақтара. Қахан әрі бұ Нюрба оттарығар үлелән қамсан кәлбет күнді жаммут, қохон юттар, сұруятчылар, онна ұрыя күттақ аятчылар әме. Әйгетіне бұ кәрі бәле күнгітінен ис сүрәқтен ағаддалиебін. Бүйін сыл ұстата әйге сүте-сүте төптөрі тиллен кәлен, қанлық тағаны кәмге тегін бұспаққа ұтымнахан сетімнәхен чақчы дағаны оттон аяр күттақ жоннор хуруятчылар Нюрбаға бағылар. Онна кең әйгеға бәйлері жая, бәйлерін ұрыяларын, тойықтарын, қоғонларын, кәпсәнлерін, сұруйбұт айымнеларын тирерде тұрар болаңғыд. Бұ бүйіған сылғытығар әдемнәқтік наға шүгейдік тиен кәлен жоғыннағай кенегені бігеге арыяммыд көрі білсе тұрабыд. Биллен турар Нюрба оттара бәдәме хеттон бір сыллаққа Николай Иванович Чорт тәрибетігер фундамена хоқ тәрілівет. Ол иннеттон история кәрәхәлерінен отут хәтті хыллақтан Хергей бағылай барғанускай Нюрбаға үләлі қамсы ғыджан әме сұруятчылар түмсүйлерін тәріен. Фронтовик хуруятчы Алексей Сафроновтан хағалан ол түмсүге кыттылақтар бар етілерден. Ол оннук история қайда кәрдейгер тиеммит келер бүйоғын сылғадағаны, келер хүйс тағылынан Нюрба оттара, онна Нюрбаға тыл қомығының тұппыд, тыл абын таппыд, хұрықсуттар, нарын намчы ейіләқтер, қоған юттар, автардар, бәйлерін кәрек әпсәнлерін біге қатер ерді тұруқтары ден әрінәбет. Онтан білден тұрар түмсүй бар болағаны келер көлуіне әме, онна түмсен келер көлуіне хуриятчылар бар болаларығар әме олық болар, онан туақ тек бітеттен үйерәбет, көтәбет, хүрдәқ жоғыннақ кенегені тұтан олара бұд. Бұ кенеге әулеләбет жоңға барғытығар улахан мақтал, үгірі-сүгірі болын, онна күнді доғыттар бұд. Очырға ұстарымаң, барда кәрі кәскелләқ болын, санағыт ырас болын, доробай чеген чәпдік сылжың, аяр үләғыт кең артықтарынан өссі дағаны тақсан, кәңен, айынла болан істейді. Николай Чорет бітіні күнді кәрекемдер бір көтіғілен ұллабыд, көк сіреммер кәлеммін күлен оңyon ахығым дейбітігерділі. Бейхін сыл ұннара түгер, Нюрба оттары ден официально ден чақчы бұл кең Нюрба келі тігер түмсүй тәрелілен
манна самодеятельный композитордар, суруячылар, бары бирге түмсеннер. Ол иннеттен үлели камны хыддеп боллактарына нюрбоваттара ден атылынаннар. Клара Васильева курдук поэты сабыт, Иван Орохунскай. Бу кемге үлелен аспыттара Кистофон Дмитриевич Уткин, hemen jөгүереп, ити кемге мен манна эдер специалист келен Нюрбачан ансамблы терьен ылды тоя сылдер кемметете. Бу манна Кистофон Дмитриевич Уткин hemen jөгүереп кытта ыңранырланнар. Кистофон Дмитриевич Уткин ыллы сылдяк жан кохонун бир биттере Иван Орохунскай ме кохонун береннер. Кинилерге мен агыяқты боллар ырылардақпын. Ванна бу кемге биһиги оччолорго кебәйиннән, куаратынан бу улуу поэттар бытын кытта бирге көрсөн аяннан Нюрнгри курдук коракка бирге бу нюрбоваттары дой детен лан тоян сехергehen Ахмед Дмитриев эң боламыт бары нюрбаттан баран бу улуу жоннору кытта кепсетиген аспыттан мен жоллақпын. Бүгүнгү нюрбоваттарын түмсүйтүн салаячылара бу манна билигин даганы ийлан сагалан илже сылжар балкыллар жалкыллар байтылы байтан саңарар биги кең нюрбабыт кең кепсәннәх жоно сергете эгини өбүлөйдә күңүтүнен ис сүрәктен агырдалатагын болдун. Өрү даганы энникитин даганы этеллергердылы бир кие колаха бердин ин салгытар 10 кие хора 10 раз дургона ураты жиктетигейлер. Онан өссө даганы кең нюрбөдүгер айык сире нюрбө сиригер кепсәннәхтер кеңите ние турдуннар токтор тоюктактар тоналара ыллана кепсә келиңи ки кепсәнигер кыз оргытыгар ол отойгар толла ыллана турду.